Тарда көп, тақырыптарда аз емес. Бастайық, келіңіз. Шүкір, жақсы өзіңіз қалайсыз. Шүкір, аман есен, жақсы. Сіздің үміткеріңіз бар еді? Иә, бар еді. Қазір ол кісі Таразда. Таразға кетіп қалды ма? Ескертіп айтып па еді? Иә, өзінің оқуына байланысты Таразға шақыртып қалды шұғыл түрде. Сол үшін кеше мен кісіні шығарып салдым, кездестік. Демек, таныстық? Тоқтады. Демек, таныстық? Екеуміздің тарапымыздан бірде шешімге келдік. Жарайды, жақсы. Таныстық тоқтады, басқа жаққа кетті жігітті. Басқа үміткерлерді қабылдауға дайынсыз? Дайын. Олай болса, сізге үміткерді камера қарап шақырмай-ақ қояйын, себебі бізде шымылдық жабылады. Осы орныңызда отыра беріңіз. Сізді таңдап келген бір керемет ер азаматымыз бар. Шымылдықты жабатын адам бар ма жалпы? Сырт жақта бекамыз қайда кетті? Өзім жабам ба деп ойлап қалдым. Жоқ, әлде шымылдықты жаппай бірден танысамыз ба деп ойлап қалдық. Дайынсыз ғой? Yeah. Сіздер ше? Yeah. Дайынсыздар ма? Алғашқы қонағымызды қарсы алайық, келіңіз. Сәлеметсіз бе, біздің жобамызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Бетпердеңізді шешіп тастасаңыз болады, сіздің жылы жүзіңізді көрейік. Қалайсыз, амансыз ба? Шүкір, жақсы, өзіңіз қалайсыз. Шүкір, жақсы, рахмет. Көңілге жақсы. Ойдағыдай? Ойдағыдай. Қобалжып отырсыз ба? Ау, жоқ. Қобалжып отырсыз ба? Жоқ, бәрі жақсы ма? Бәрі қолдау көрсетейік. Асығып шықтыңыз ғой, Динарамен қатты танысқыңыз келіп тұрған сияқты. Алдымен біз танысып алайық. Есіміңіз? Марғұлан. Марғұлан, өте қуаныштымыз. Қай жақтан боласыз? Өзіңіз туралы айта кетіңіз. Мен Марғұлан Силамхан, осы Алматы қаласының тумасымын. Жасым 20-да. Қазіргі таңда осы Алматыға 2 апта бұрын келдім. Қайдан келдіңіз? Швециядан. Швециядан? Иә. Керемет. Оқыған бедіңіз жоқ, әлде жұмысқа бардыңыз ба? Швецияға кеткен себебім бургер өнімдерінің курсын оқып қайтуға кеттім. Сол жақта жұмыс істедім и осы 2 апта бұрын ғана келдім. Қанша уақыт болды? 2 жыл. Сол жақта қанша уақыт болдыңыз? 2 жыл. 2 жыл болдыңыз ба? Молодец. Керемет. Ал оқып жүрген мамандығыңыз соған байланысты ма, жоқ әлде жай ғана қызығушылықпен бардыңыз ба? Мен негізі техникумды 3 жыл оқып, флористика мамандығына бітірдім. Потом 1 жыл жұмыс істедім да сол мамандықпен и кетіп қалдым сол жаққа қарай. Флористика дейсіз ба? Екі түрлі нәрсе ғой. Тамақ пен гүл дегендей. Жоқ, енді тамақ ол менің қызығушылығымда, ал гүл мамандығын ол мен өзім оқыған таңдаған мамандық. Екі мамандығыңыз да қыздарға ұнайды не де болса. Ал жақсы, біздің Динараны не себепті таңдап келдіңіз? Динараны таңдаған себебім, Динараның біріншіден жүректілігі ұнайды. Себебі екінің бірі моргта жұмыс істей алмайды. Иә. Жалпы Динара туралы көрдім өзім. Жасымызда сәйкес келеді. Енді сол себепте мен жақсы, өзімді... қызық, енді екеуі де ерекше мамандық иелері екен. Танысып көріңіздер, Динара кезек сізде. Марғұлан, қош келдіңіз. Қош көрдік. Мен таңдап келгеніңізге үлкен рахмет айтамын. Мен күтпедім әрине. Бүгін ғана үміткермен таныстықты тоқтатып, келгеніңізге үлкен рахмет тағы да. Марғұлан, жалпы ата-анаңыз толыққанды отбасынан шыққансыз ба? Иә, ата-анам, әкем, артымда әпкем мен ағам бар. Ал мен ең кенжесімін. Аха, жақсы. Ата-анаңыз біледі ма жалпы? Иә, анам көріп отыр эфирде. Сәлем жолдап қойсаңызшы, Марғұлан. Бұйырса болашақ келін бала дегендей. Жалпы, қандай жұмыс жасайсыз негізі? Алматыға келдім дедіңіз ғой. Қайтадан шетелге баруға желание бар ма сізде? Жоқ, енді шетелге мен бірлес шық келген соң, енді ары қарай уже жолдарын білем да былай негізі қалай бару керек деген сияқты енді. Бірақ Алматыдан кете алмаған соң, сол Алматыға осы себептермен қайтып келдім. Енді мамандық бойынша жұмыс жасайсыз ғой, жалпы қазір мамандық бойынша жұмыс жасамаймын, қазір жарнамаларға түсемін былай, массовка деген сияқты. Мен Алматыға негізі келгеніме 2 апта болды. Ары қарай енді бұйырса көреміз бәрін.
алдыға қандай мақсат қойдыңыз деп сұрағым келген ғой. А, алдыға мақсатым жалпы 3 жыл, 4 жыл көлемнің алдында өзімді инвестор ретінде санаймын. Жақсы. Өзіңіз салт-дәстүрге қалай қарайсыз, менде сұрақ толып қалды, себебі нақты білгім келеді ол кісінің көзқарасы қалай екен. Жалпы салт-дәстүр дегенде нақтырақ айта аласың ба? Например, қазір білесіз, ең бастысы жұп болу, жұп болған соң үйлену мақсатымыз. Содан кейін менің ата-анамның ойы бойынша мен ұзатылып кетуім керек та. И қалың мал деген салт-дәстүрлер бар. Көзқарасыңыз қалай? Енді көзқарасым дегенде ол бұйырса болады ғой. Жалпы бірінші танысайық, көрейік, кездесіп көрейік, егер сен шанс беріп жатсаң. Әңгімені бірден қалың малдан бастадыңыз ғой. Ал ойлап қойған бір сомаңыз бар ма еді әлде? Иә, бар. Қанша? Миллион. Бір миллион теңге? Білмеймін, бұл жігіттің қолынан қазірақ келетін сияқты ғой, қалың малды төлеп беру жақсы жақтан. Жоқ, чтобы екі семьяда ұят болмасын, хотя бы енді миллион нормально ғой. Мен енді салт-дәстүр деп айтып жатсыздар, үйдің кенжесімін деп айттыңыз ғой, Марғұлан. Иә, міндетті ма бірге тұру ата-анаңызбен? Жоқ, әлде бөлек шығасыздар ма? Сіздің жоспарыңыз, ойыңыз қандай? Жоқ, негізі ата-анам былай қарсы емес, бірақ енді былай айтатын болсақ, мен негізі, мысалы, Динара екеміз, егер арғарай болып кетсе ол, бірге шешеміз деп ойлаймыз, бірақ мен бірінші кездесіп, көрігім келіп жатыр. Жоқ, дұрыс, дұрыс. Айдос, қалай қарайсыз, біздің қыз баласы таныспай жатып, шымылдық ташпай жатып, қалымал туралы әңгімені қозғап жатыр. Бір миллион теңге дейді. Бір миллион деген өте аз, мен саған айтайын. Динара, сен кішкене планкыңды жоғарылат деймін. Одан кейін мен Динараны шыны керек түсінбей келатырмын, осы уақытқа дейінше қандай қыз екен деген, мен осы уақытқа дейін бір мына бір типажға жатқызайын десем, ол да келмейді, тағы мынандай ма деймін, ойланамын да. Басында көрген кезде мен өзімде басымда бір образ создавать етіп қойдым да осы Динара жайында. Бірақ осы жаққа келіп отырғаннан кейін білмеймін. Жоқ, қандай бастапқы кездегі образыңыз қандай және қазір қандай? Бастапқы кездегі образым андай болады ғой, бір дерзкий, бір андай. Андай, қалай айтсам болады, бір жаман сөз айтуға болмайды маған. Қалай айтсам? Ай, ақыл кірейін деп тұр ғой Айдос сізге, жаман сөз айтуға болмайды. Иә. Бір огненный сондай бір қызды көрдім да, бір жанып тұрғанша. От қызды көрдім да, ал мына жерде отырады да, бір бүйтіп сөніп қалды, басқаша қыз, мынау не болып қалды, от қаяққа кетіп қалған деген сияқты ой келеді да басыма. Иә, кейде жаңағыдай бір жап жас қыз ғой негізі, 18-де жасы, иә. 20-да? Білмеймін, әлде сізге Айдос бір нәрсе көрінген ба, бір жүзіңіз кәдімгідей жадырап тұр, ұйқыңыз қанған ба, шашыңызды өзгерткенсіз бе, бір өзгеріс байқалады? Иә, мен бүгін шашымды қысқарттым, ұйқым қанды, керемет настроение. Басқа өмірде өзгерістер жоқ па еді? Жоқ, басқа ешқандай өзгерістер жоқ. Жарайды, сол аяқ болсын. Иә, сол мен Динарадан білмеймін, түсінбей жүрмін да осы уақытқа дейін, кейде жаңағыдай. Иә, жалпы мына жігітке сұрақ қойғым келеді қазір. Сен Динараның қандай тұстарын ұнатып келдің? Динараның? Иә, қандай бір келбетін, келбетін ғана ма? Жоқ, Айдос сөйлесе басы да, қолы да, аяғы да сөйлеп кете береді екен. Қатар-қатар. Жоқ, жалпы адам бірінші көрген кезде сырт келбетін ұнатады. Ол, мысалы, танымай жатып, сөйлеспей жатып, ол қасиеттерін ұнатады деп өзім ойламаймын ше, ол сырт келбетін ұнатқан соң мен мысалы осы жаққа келдім, ары қарай танысам, көрем, білем деген үмітпен. Жоқ, енді эфир барысында байқалады ғой, сөйлеген сөзі сабырлы ма, жоқ ұрысқақ па, кейбір қатысушылар сияқты. Жоқ, Динара енді спокойная қыз ғой. Жақсы. Шайсекті отшивать етіп тұрған кезде кәдімгідей вау деп қалдым да, мына қыз кәдімгідей оттың оты болып келе жатыр, одан сайын бүйтіп пысылдап деп ше. Ал одан кейін келді да, қоймайды. Келді да, одан кейін мына жерде бүйтіп мені танымай, Динара қайда, Динара қайда деген сияқты. Оттың оты болып сіз отырсыз ғой, Айдос, Динара емес. Ал басқа қатысушылар? Иә, Шыңғыс, сіз қалай ойлайсыз? Динарамен жақсы араласасыздар ма? Рахмет ана ханым сөз бергеніңізге. Қош келдің, брат. Жақсы. Динара, мен сенімен тоже Айдосты қолдағым келіп тұр. Бір миллион деген аз сияқты саған. Бір миллион емес, 5 миллион деуің керек еді.
себебі осындай қыз өте әдемі, сөйлеген сөздерін нақты. Брат, сен соған келсесің ба? Жоқ, енді ондай оған кезде, мысал, мен мысал бірінші танысуға келдім, көреміз арғарай, бір-бірімізді ұнатсақ. Нет, жалпы қалың малды өтеуге қалтаңыз көтереді ме? Жоқ, енді ол бұйырса болады ғой, жақсы көрсем. Сіздер деген таныспай жатып, олай болса сайтқа жазатындарыңыз бар ма? Ақпаратты, суретті қойыңыздар, қыздар. Сосын өздеріңіз туралы жазып өтіңіздер, сосын астына қоса қойыңыздар. Қалың малым осындай деп. Үміткер келе ма жоқ па, одан кейін білмеймін. Гүлмира. Аз көп деп мына жақта. Мен енді Динаран жастығына, жас болған соң осылай айтып отыр деп қабылдайық, өйткені ол өзінің бір өзіне деген бір сумманы қою, ол ұят нәрсе, оны ол ырым, дұрыс салт дәстүр, бірақ оны үлкендер бар, біздің ата әжеміз, ата-анамыз дегендей. Егер екі жақ бір-бірін ұнатып тұрса, оны арасында 2 миллион ба, 1 миллион ба, 3 миллион ба өздері келісіп шешкен дұрыс деп ойлаймын. Оны бұл жерде айтып, маған 1 миллион берсін, 2 миллион берсін, аз көп деп айту, ол дұрыс емес нәрсе. Қош келдіңіз, Динара. Өте жақсы жігіт келіп тұр. Тек айтатыным, кішкене не көріп тұрым. Бір-біріне деген ұқсастық көріп тұрым. Жарасып кетеді деп ойлайсам, жарасып кетеді деп ойлаймын. Жаңа сіздің сөзіңізді тыңдап отырсам, сіз айтасыз, бірінші танысып алайық, жұп болып алайық деген сияқты. Соған қарағанда үйленуге асықпайтын сияқтысыз сіз. Жоқ, асықпағанда енді бір жылдың көлемінде деп ойлаймын өзім. Бір жылдың көлемінде. 21-ге толған кезде дейсіз ғой, қазір 20-дамын дедіңіз ғой? Қазір 20-дамын, енді бұйырса. Жақсы, ал Алтай, сіздің ойыңыз қандай? Жас қыз, жас қыз деп едіңіз, араларыңызда жүр ғой мінекей, бірақ миллион теңге сұрап жатыр. Иә, қош келдіңіз. Менің ойымша негізі ол қалыңмал беру дұрыс, ол қазағымыздың ол бастан келе жатқан салт дәстүріміз ғой, бірақ сен миллион бересің, сен 2 миллион бересің, мен қолдамаймын. Одан кейін қыз баласы менің құным миллион деген, оны да қолдамаймын. Ана ханым, ол өзіне жарнама жасау деген сөз. Миллион деген. 2 миллион болсын, жаңа 5 миллион деп жатыр ғой, ойбай 5 миллион болатын болса, қазағымызда бәрі бойдақ болып жүретін шығар мына жерде, қазақ елінде. Оған да келісемін, ана ханым. Бірақ қалың мал берген дұрыс, оны үлкендер өздері шешеді. Динара, бұл жерде сен айтатын жайың жоқ, мен қалың малым 1 миллион немесе 2 миллион деген, ол қыз балаға ұят нәрсе, өзін жарнамаған. Оны біліп алған абзал. Біліп алғаның дұрыс негізі. Бірақ енді қош келдіңіз деп айтам, ешқандай қамықпа, ойымдама. Енді бұл жігіт шетелге жұмыс істеп келіпті ғой, миллионы бар шығар деп ойлаймын, ана ханым. Былай қарап тұрсам, нық тойға, неге, бәріне, қалың малға бәріне дайын секілді мен ойымша. Білмей, біздің жігіттердің барлығы өзгерген ба, дос сөйлеп қалыпты, Алтай керісінше сабырлы болып мына жақта үндемей қалыпты, жоғалды кеше барлығын шешкен шығарсыздар деген ойдамын. Ай, білмеймін, ортада тақырыптар бізде өте көп, бүгін тағы да ашуланып мына жақта шықпасаңыз ортаға. Мен Алтайға жауап беріп кетсем болады ма? Жаңа айтып жатыр ғой, сен типа тың емес, бірақ оны үлкендер шешеді деп. Иә, үлкендер шешеді, бірақ та менің де өз ойым болу керек қой бұл жерде. Мен де мына жерде әп-әдемі болып отырып, мен мына жерде просто так отырған жоқ. Мен өзімді қамтамасыз ете алатын жігіттен сұрауым керек. Сен өзіңнің сұлулығыңмен, жаныңмен, таныңды олай ақшаға санама. Мен санамаймын. Одан да сол өзіңе келген адамды бақытты мен соны бақытты қыламын деп ойла. Сен өзіңді жарнама санау бүкіл халықтан да ол ұят деп ойлаймын. Қарындасың, сен оқ. Сен өзіңнің қалың малыңды айтуға ешқандай құқың жоқ. Сенде үлкенің бар, сенің де анаң бар, сенің де әкең бар, сенің де әжең бар демекші. Сол кісілер сізге шешеді ол тақырыпты. Ой, Алтай! Алтай, отырған сол кісілерге ауыртпалық әкелдім келмейді. Ол ұят нәрсе. Ол заманда, бұл заман қыз өзінің жарнамаған не заман дейді. Алтай, басылыңызшы. Ол сіздің заманыңызда жарнамалмаған шығар, бірақ қазіргі заманға сәйкес өмір сүруіңізді талап етемін. Ақшаның құнымен бағалайсың, қарындасым. Өзіңді сен бағыңмен бағаласайшы. Күйеуіңмен бағала, өзіңнің болашақ ұрпағыңмен бағала. Алтай, Алтай, көздеп кетті ма, сізге жаңа ғана мақтап отыр едім, не болды? От алып кеттіңіз ғой мына жақта. Жоқ, Мариям, сіздің ойыңызды білейікші қыздар жағын. Дұрыс па айтқаны, дұрыс емес па? Әп-әдем болып отырмын дейді, енді барлықтарыңыз әдем болып отырсыздар. Ең жақсы мен деген ғой. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Тым жақсы ер азамат келіп отыр, әдемі, тым жақсы жігіт екен. Енді шетелге барып көрген ой өрісі мені қарсы басқаша сияқты. Және де мына жерде бәрі қыздар өздерінше әдемі да. Сондықтан да мындай 1 миллион, 2 миллион деген нәрсені мен вообще түсінбеймін. Негізі мен өзім андай қалың мал деген нәрсеге көбінесе қарсымын. Мен
андай ақшаға сатқанды ұнатпаймын. Сондықтан да, мне кажется, махаббат болып тұрса, 5 теңге болса, 10 теңге болса бола беретін сияқты, какая разница. Ал ой өрісі соңғы кезде Дубай болып жүрген жігіт не дер екен? А, шетелге барып көрген. Ол жақта енді қалмал деген әңгіме тағы бар. Мына жерде енді қош келдің Марғұла. Марғұлан келмей жатып, табалдырықты аттамай жатып, бір 5 миллион деп қызымызды өткізе алмай жатқандай болып жатыр да. 5 миллион деп отыр ғой енді көбісі. Марғұлан, енді саған сұрақ. Болашақта отбасы құрып жатсаң, қандай саламен отбасыңды асырайсың? Енді болашақта отбасы құрып жатсам, отбасының айырмасы үшін барлық нәрсені істеймін. Жалпы. Енді қазір олай болса мүмкін шымылдықты ашып танысарсыздар. Иә, шымылдық ашылсын. Динараның қуанышында шек жоқ, қал, жігіт ұнаған секілді. Сап-сары қызымыз қызарып кетті ма, не болды? Сұрақтарыңыз бар болса, Марғұлан, сіз жаңаға аса көп біле бермеймін деп айттыңыз. Сұрай қойыңыз, не біліңіз келеді? Жалпы сұрағаным, егер біздің, егер де ары қарай әпшенем, ну, сөйлескенімізді таныстық жалғасса, мысалы, егер ары қарай сондай жағдай болатын болса, егер екеуміз қосылып, мысалы, бәрі дұрыс болып келе жатса, егер мен мысалы бір жұмысымнан айырылып қалсам, либо отбасылық бір проблема болса, сондайға қалай қарайсың? Жалпы поддержка бересің ба, или... Жақсы көрген адам ешқашан екінші жартысын тастамайды. Және де любое время мен поддержка беруге дайынмын. Ондай кезде тастап кету мен... Мен жасамаймын ондай нәрсе. Жігітті не айтарым білмей қалып жатыр ғой мына жақта. Кенже? Айдос, жайлы отырсыз ба? Марғұлан, қош келдің. Жалпы, біздің қатысушылардың кейбір әрекеттері, мысалға, үміткер келген кезде тиісіп бастайды ғой. Бағана бірінші әңгімені бастаған Айдостан. Айдос, жалпы сен өзің түсінбеймін, түсінбеймін дейсің, осы уақытқа дейін жалпы қатысушылардың арасында ең жақын араласып келіп отқан сенсің. Осы уақытқа дейін қалай түсінбей қаласың деймін де, сол әңгімені мен бірінші өзім түсінбей отырмын сенің әңгімеңе қарап. Одан кейін бағана айтып отқан әңгімелерін қараса, қалыңмал, салт-дәстүр жайлы өздерің айтып бастайсың, салт-дәстүр білу керек, қалыңмал беру керек деген сияқты. Ақыры Динара өз нақты қадам бастап отыр, бастап келген кезде от сияқты болып көрінді дегенде, дұрыс па? Одан кейін кішіпейілдік танытып, өзінің ойын жақсы жеткізіп жатыр, енді үйренісіп келе жатыр. Сондықтан бірдесінен келіп оған атылудың қажеті жоқ. Оған айтып отыр, қалыңмалдың 1 миллион, яғни нақты айтып отыр, Шыңғыс келіп оған 5 миллион деп оған қосудың қажеті жоқ. Ол өзінің ойын нақты айтып отыр. Жаңа тән, жаңа не дейді, өзінің несін, сыртқы внешнесіне жаңағыдай тәннің айтудың қажетіне ол өз-өзін сату емес. Алтайға сіз өзіңіз айтасыз ғой, салт-дәстүрге байланысты жаңа қалмалды айтқан кезде өзінің нақты ойын айтса дейсіз да, енді келіп өз-өзіңді сату дейсіз. Сонда екі түрлі әңгімеге айтудың қажетіне өзіңіз нақты айттыңыз ба? Сол нәрсені айтып отыр, сізге сұрағыңызға нақты жауабын беріп отыр ғой. Жоқ, кенже, сіз бачатадан сабақ алып жүрсіз ба, әлде Венерадан ба? Бөліп-бөліп айтатын болыпсыз ғой. Айдос, Алтай, Динара деп үйреніп алыпсыз ғой. Қосымшаға барып жүрмедіңіз әлде? Микрофонды алып жеп қоя жаздадыңыз ба? Анна ханым, мен айтып өтейінші. Бұл енді үлкен бір жауапкершілік. Бұл қалың мал беру, қыз үйлендіру, олға қыз әперу деген, оны сен шешпейсің ол жерде отырып. Мен соны айтып жатырмын. Бірақ ол салт-дәстүрімізден келатқан нәрсе, бірақ оның үлкендері бар шешетін деп атым. Не? Сонда не қыздар өзің жанына малай ма сонда? Онда іліп ал сен онда. Гауқар іліп ал сен. 1,5 миллион. Мына үлбас сонда мен қалыман 2 миллион. Мына үлбас сонда 1 миллион 800. Ана үлбасын 5 миллион қалыман. Енді үміткерді сен шешпейсің оны. Сенің үлкендерің бар шығар. 7 миллион шығар олда.
Сенің сатып отқан жоқ, нақты қалың малға әңгімесін айтып отыр ғой Алтайға. Онда бәрі мына жерде іліп алсын қалың малдар қанша екенін. Болды, түсіндік онда. Алтай ағамыз, өзіңіз бергіңіз келмесе бермеймін деп айтсаңызшы, неғып елдердің бәріне топырақ шашып отырсыз. Мен қалың малдан қашпаймын. Мен сенің айтқаныңды бермеймін. Сенің үлкен әже аталарың не айтады, мен соны бірінші ата-анам бар, ата-анамның айтқаны болады, бірақ менің де өз ойым бар. Анау құдал жақта келіп атса, сен онда мойныңа іліп ал, мен миллион тұрамын, қалың мал миллионды жазып ал онда. Ұят нәрсе емес па? Ол заманда бұл заманда қыздар өздерін жарнамаған жасаған не заман ол? Иә, Айдос, не дейсіз? Қалың мал нанша, Алтай, Алтай, сіздің осы бір сөзді 1045 рет қайталайтыныңыз. Мен сендерге 188 миллион мәрте қайталаймын, түсінбейсіз? Бар, иә, иә. Сен санаңа кірмесе не істеймін? Тыңдаңызшы енді бізді. Тыңдайын. Мысалы айтып жатыр, иә, қалың малым осындай деп. Жарайды. Айтты екен. Ал ата-анасы шешсе, тәнін сатқан болып саналмай ма сонда? Қызының тәнін сатқан болып саналмайды екен де. Қыз айтып қалса, тәнін сатқан болып саналады екен. Жарайды. Айтарым бар ғой. Ал мен сіз өзіңізге бір сұрақ. Сіз қанша беруге дайынсыз? Мен ата-анасы, әжесі, үлкен әулеті не айтады? Соны берем. Жарайды, ата-анасы айтты. Мен қыздың айтқан бермеймін. Қыз өзін жарнамаласа, мен ол қыздан аулақ қашам. Түсінесің ба? Ол қызды алмаймын мен. Ол қыз өзін жарнамаласа, Алтай, менің қалың малым 2 миллион десе, мен айтамын. Алтай, Алтай, жалғыз сіздің дауысыңыз мынаяқта шығып жатыр да. Қатысушылар сұрады. Ана ханым, мына жастар күйдірді мені. Салт дәстүрімізбен өзіміздің жаңағы мақал мәтелімізді ойыншық қылып бітті ғой ана ханым. Қалай түсіндіремін бұларға, айтыңызшы. Алтай, ана үстіңіздегі көйлекті жыртып жібермеңізші. Сонша бір жаныңыздан шығып бара жатыр ғой. Қазақстанда бір ақ адам күйіп отыр екен да, жоқ, тұра тұрыңыздаршы. Ақыры қалың мал туралы мына жақта сұрап жатыр ғой. Мадина сұрап жатыр, қыздар сұрап жатыр. Жарайды, қыз айтпаса, Алтай, үлкен кісілер айтса сізге 5 миллион теңге. Не дейсіз? Иә дейсіз ба, жоқ әлде бір жерге барғандай саудаласасыз ба, кішкене түсіріңіз деген әңгіме айтыла ма, әлде қалай? Ана ханым, менде үлкен ағаларым бар, менде әжелерім бар да. Мен қараңыз, егер сол кісілер, мен өзім бармаймын ғой ана ханым, ол үлкендер барады, шақыру деген бар, не деген бар, қуғыншы деген бар. Нақты жауап айтыңызшы, айналмай. Егер 5 миллион десе беремін ана ханым. Солардың әулеті солай шешіп жатса, мен беремін. Демек енді үлкен кісілер қалай айтады, бәрібір беремін деген әңгіме ғой. Алтеке, Алтеке, сіз бір сөзді 1045 рет қайталағаннан, бір ұзақ қып жауап бергеннен өзіңіз данышпан болып қалмайсыз, соны айтайын сізге. Үйтіп сізге бәлкім көрінетін шығар, мен керемет сөйлеп жатырмын, данышпандай мені көріп жатыр халқым деп ойлайтын шығарсыз, бірақ олай емес. Сізге айтайын, нақты конкретно жауап беріп үйреніңіз. Марғұлан, қош келдіңіз. Жалпы мен Айдоспен толықтай келісіп отырмын, және де ана ханым бір дүние айтқым келеді. Динара, түсінемін, бірақ бір кішкене биржа труда сияқты да, бір акционный бір немеге вклад жасап отқандай сияқтымыз. Және де Динар, сізге бір нәрсені айтқым келеді. Шыңғыстан сұрағым келіп отыр, сен өзіңді 5 миллионға бағалауың тиіс дейді да. Сол кезде порожняк қыздар өздерін 1 миллионға теңеу керек, Динара секілді қыздар өздерін 5 миллионға теңеу керек. Сол кезде айтамын да, не үшін различие болу керек деймін да адамдардан. Және де мен ондай бағаны қойғанды жөн көрмеймін ана ханым. Әркімде бір шамасына қарай береді ғой, оның барлығы понятно. Бірақ егер де ты сама соответствуешь данной сумме, то пожалуйста, сондай кезде запрос жасауға болады. Менің күмәнім жоқ, что сен соответствуешь 1 миллионға. Бірақ жалпы құлаққа жағымсыз естіледі, Динар. Әр адамның өзінің бағасы жоқ, әр адамның бір шамасы бар деп ойлаймын да. Және тең теңімен, тезек қабымен деген бір ұстаным болуы тиіс деп ойлаймын. Мен сол үшін де сұрадым, шамаңыз келеді деді мен деп Марғұланға. Жарайды, шамам келмесе десе, онда ара қатынас осы жерден бітуі мүмкін ба, әбден? Иә. Әбден бітуі мүмкін ба? Жарайды, енді жақсы алдымен танысып алсын, әлі тойға дейін жеткен жоқ, бір-бірін енді-енді көріп жатыр. Марғұлан да мына жақта. Сіз қайда болдың дедіңіз? Швецияда. Швецияда, ол туралы естіп келген жоқсыз. 2 жылдан бері ондай әңгімені естімеген шығарсыз. Қалың мал, дәстүр, жай ғана қызбен танысуға келдім. Оның бәрін білемін негізі. Енді Алматыда 18 жыл тұрған соң, енді ата-аналарым да былай айтады ол туралы. Жалпы енді менің бірінші келген ойым, нақты мақсатым Динарамен танысу, дұрыс, көру. Танысып көріңіздер, егер де Динара сіз қалайтын болсаңыз. Танысқыңыз келе ма? Әрине. Таныстық жалғаса. Жақсы, менің білуімше Марғұланның бір жұмыстары бар екен, кетуім керек деп айтыпты, сондықтан сырласуға жібере алмаймын. Таныстық жалғаса, кереметтей кездесу болсын. Фото, видео туралы ұмытпаңыздар. Рахмет, танысқаныңызға қуаныштымыз.